Биыл еріктілер жылы. Жыл басталысымен волонтерлер өз қызметіне кірісіп кетті. Нөмір екінші мектеп жанынан құрылған еріктілер тобы бірнеше жеке тұрғын үй секторының ауласын қардан тазалап, белсенділік танытуда. Бұл істің көпке үлгі болары сөзсіз. Өздеріңіз білетіндей, соңғы аптада жауған қар мөлшері күткеннен асып шығылды. Осыған байланысты қала көшелері мен аулаларында қозғалыс қиындаған болатын. Қар тазалау жұмыстарына техникалар жұмылдырғанымен, бір күнде тазалап шығу мүмкін еместігі жалпыға аян. Осы ретте белсенді қала тұрғындары іске білек сыбана кіріскен. Сонымен қатар еріктілердің де атқарған еңбегі орасан зор. Әрине, біз көп аула тазаладық. Мен енді оның ішіне айтатынымыз, оның біздің мектептің оқушының ата-анасы мүгедек екен. Соған қар тазалауға бізге барғанымыз болатынбыз. Өткені оның ата-анасын көріп, мен өзімнің жүрегім ауырды. Соңғы екі аптада толассыз жауған қар тұрғындарды әбігерге түсірді. Мұндай көп мөлшерді қарды бір мезетте тазалауға қала балансындағы техника қауқарсыз. Сондықтан қала тұрғындары тосын тәбәрікті күтпей, бірден тазалық жұмыстарына кірісіп кеткен. Пәтер иелері кооперативі басшыларының сөзіне сүйенетін болсақ, екі қолға бір күрек ұстағандардың дені көлік жүргізушілері. Олар алдағы уақытта дәстүрді жалғастырып, сенбілік жасамақ ниетте. Айманов көшесіндегі нөмірі 33-ші үйдің көлік жүргізуші тұрғындары пәтер иелерінің кооперативі басшысының көмегімен аулаларын ағылпадан тазарта бастаған. Өткен аптада жаппай сенбілік ұйымдастырыпты. Решили все выйти, убрать свою территорию. Барлығымыз бірге шыққанды жөн санадық, өз ауламызды тазаладық. Осы үйде тұратын барлық көлік жүргізушілері атсалысты. Пәтер иелері кооперативі төрайымы бізге күрек, басқа да жабдықтар берді. Ал бүгін арнайы көлік шақырып, жолды тегістеп жатырмыз. Это сейчас уже трактор здесь немножко разровнял. А так было все хорошо у нас. Ал Торайғыров көшесіндегі 14-ші көпқабатты тұрғын үйдің нәзік жандылары өз жұбайларына алғыстарын білдіруде. А наши уже мужчины подходили, подхватывали. И самое главное, что они сейчас на работе, мы не можем показать их лица, но поверьте, их много, и они очень классные. Қыс басталғалы Павлодар қаласынан 80 тоннаға жуық қар шығарылған. Күн сайын 100-ден астам техника шаһар көшелерін тазалауға шығады. Қазіргі таңда күшейтілген режимде жұмыс жасалып жатыр. Зұлқарнай Ермұратұлы, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат.